Сабит Муканов атындағы Қазақстанды драма театрына қазақстандық және ресейлік сыншылар келді. Қарашаңырақта сахналық өнер өкілдерінің қатысуымен баспасөз конференциясы өтті. Жиыннан кейін қонақтар режиссер Әлібек Өмірбекұлының 12 минут қойылымын тамашалайды. Театр сыншылары Қызылжарда 3 күн болады. 3 күннің ішінде 4 спектакль тамашалайды. Сарапшылардың қатысуымен жас актерлерге арналған шеберлік сағаттары ұйымдастырылады. Білікті мамандар мұндай кездесулердің өзара тәжірибе алмасуда және әріптестікті нығайтуда көмегі зор деп санайды. У меня были встречи с коллективами из Казахстана. Әдетте қазақстандық ұжымдармен белгілі бір іс-шара барысында жүздесіп жүрдім. Оның өзінде уақыт тығыз болады. Арнайы келіп, ұжыммен жіті танысып, көз қарасын, пікірін біліп, тәжірибе алмасудың жөні бөлек. Бізге ұсынылған спектакль реті қызықты деп ойлаймын. Бұл театрда заманауи көз қараспен құрылған. Заманауи режиссурадағы спектакльдерде ұлттық мәдениет пен дәстүрлі көз қарасқа арналған қойылымдар да бар.